Ауыл шаруашылық жерлердің жалға берудің тетігін өзгерту қажет. Осы аптада мәжілісте үкіметтік емес қоғамдық ұйымдардың министрліктердің өкілдері ауыл шаруашылық жерлерін тиімді пайдалану мәселесі бойынша дөңгелек үстел өткізді. Үкіметтік емес ұйымдардың мүшелері өз ұсыныстарын айтты. Осы күнге дейін қоғамда қызу талқыланып келе жатқан мәселеге енді нүкте қоятын кез келді дейді олар. Жер сатылмасын, шетелдіктерге жалға берілмесін. 49 жылға жалға беретін болсақ, бір адамның Елімізде жекеменшік институттың көзін жойып, жал институтын енгізу маңызды дейді мамандар. Жердің жал нарығы тек қана Қазақстан азаматтары арасында және 100% қазақстандық фирмалардың арасында болуы керек. Нарық ашық әрі электронды жүргізіледі. Қазақстанда ауыл шаруашылығы жерлерінің 167,7 миллион гектары, жайылым 30 миллион гектар, егіндік 4 миллион гектар шабындық жер. 2015-2018 жылдардың аралығында 49 миллион гектар жер қолданылмаған. Өткен жылы 2,574 миллион гектар жердің игілігін көре алмады. Енді бірыңғай аграрлық салық енгізу ұсынылды. Бүгінгі таңда егер мен жермен айналыспасам, яғни жер бос тұрса, мен дерлік салықты төлемеймін. Яғни нанды сұрамайды да жер бос жата береді. Ал егер мен жұмыс жасай берсем, маған қосымша 7-8 салық қосылады. Сонда маған жермен айналысу, жермен жұмыс істеу тиімді де емес. Жерді алдың ба жалға? Сол жылдан бастап, сен бірыңғай салықты төлеу керексің. Яғни, саған жермен айналыспау тиімді болмайды. Қоғам белсендісі жер реформасы бойынша комиссияның мүшесі Айгүл Орынбек жерді ұтымды пайдалансақ талай шаруа тұрмысын түзейді дейді. Ал ғарыштық бақылау жемқорлықтың жолын кесет деп отыр. Белгілі бір шекте уақыты қойылады, ол жерге 2 жыл болса, 3 жыл болса, содан кейін жерді ол кісіден алып қойып, келесі адамға жалға беру. Оны қалай бақылаймыз? Яғни спутникалық бақылау, яғни космомониторинг дейді оны, сол арқылы жерді пайдаланып жатыр ма, алған адам пайдаланып жатқан жоқ па? Ауыл шаруашылығына арналған жерлердің көп жылдық және тиімсіз банктік кепілінен шығару үшін заңды шешім табу керек дейді қоғам белсенділері. Өте бір қызықты сондай ұсыныстар айтты. Біз ұсыныстардың бәрін өте мұқият талқылаймыз үкіметте. Мәжілісте бізде қазір үлкен заң талқыланып отыр. Мынау агроөнеркәсіп кешендегі мәселелер бойынша осы заңның аясында талқылап, жақын арада өзіміздің жаңағы шешімімізді жеткізетін боламыз. Жалды айналымға айналдыру электрондық биржа арқылы деген мәселе көтерілді. Меніңше орынды мәселе. Яғни ол егер біздің азаматтардың арасында нарықтық өзінің бағасы болса, ол жалды сала алатын болса, яғни тиімді пайдаланған адам оны жалды сатып алып өз жұмысқа ары қарай кіргізетін болса, мұндай мүмкіншілік жасау керек. Жер әсіресе ауыл шаруашылығында ірі капитал, ресурс, онсыз ештеңе өндіру мүмкін емес. Егер жер тиімсіз пайдаланылса, оны шешудің тетіктерін қарастыру маңызды. Қоғам белсенділері тарапынан 4 ұсыныс түсті. Ол қазіргі кезде сіздер білесіздер, мынау мәжіліс ашық түрде жұмыс істейді. Депутаттар барлық жақтан келіп түскен барлық ұсыныстарды толығымен қарайды. Сондықтан бүгінгі түскен 4 ұсыныстың 4-еуі де мәжілісте қаралатын болады. Өзекті мәселені талқылауға үкіметтік емес сектор өкілдері, ауыл шаруашылық тауарын өндірушілер, мәжіліс депутаттары, ауыл шаруашылығы министрлігі, басқа да мемлекеттік органдардың өкілдері қатысты. Енді алдағы сәуір айында өтетін парламенттік тыңдауда да талқыламақ. Мәжіліс депутаттары мен ауыл шаруашылығы министрлігі барлық ұсыныстар терең зерттеліп, назардан қалмайды деді.